Республика күніне орай қоғам қайраткері, тіл жанашыры, жазушы, аудармашы, облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы Осман Төреғұлмен кездесу өтті. Іс-шараға зиялы қауым өкілдері мен студенттер қатысты. Көкшенің ардақ тұтар асыл азаматтарының бірі Осман Төреғұлының есімі Ақмола өңірінен тысқары жерлерге де аса танымал. Ол ел дамуына елеулі үлес қосқан, қызметімен бірге шығармашылықтың шыңырау шыңына жеткен тұлға. Өз елінің әдебиеті мен мәдениетін әлемге дәріптеу мақсатында өзге тілге 75-тен астам кітап аударып, ұрпаққа баға жетпес байлық сыйлады. Жазушының шығармалары 17 тілге аударылып, еңбектері әлемдік әдебиеттің сөрелерінен ойып тұрып орналады. 70-ті алқымдаған жігіт ағасы еңбегінің еленгеніне разы. Ең соңғы аударма мынау. Әлемнің жаңа картасы аталады. Мынау Дэниел Эргин деген Американың сұмдық экономисі, энергетигі, үш президенттің советнигі болған кеңесшісі, лауреат Пулитцеровский премии дейді. Пулитцеровский премия дегеніміз журналистикадағы Нобель премия, сонымен пара-пар. Мынау сол әлемнің жаңа картасы деген енді сұмдық, мынау энергетикалық ресурстар, өзгеру үстіндегі климат және ұлттар қақтығысы дейді. Қазіргі заманға керемет мынау картина береді. Осман Төреғұлұлы 1950 жылы Солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданы Әлжан ауылында дүниеге келген. Ауыл шаруашылығы техникумын тәмамдап, еңбек жолын 1967 жылы трактор жүргізушісі байланыс монтері болып бастаған. Сол сәттен бері еңбегінің арқасында талай игі жақсылармен әріптес, дәмдес болып, бүгінде ел ағасы атанып отыр. Енді Осекеңді мен көптен білемін. Қызметкер ретінде, азамат ретінде, көрші елміз. Көптен ертеден білем. Ал енді аударма жағына келсек, Қосекеңнің енді аударма жағынан осы біздің Қазақстанда сондай бір талантты, өте жақсы авторлардың өзінің айтқан аударманың ішіндегі қазақшадан орысшаға сол 5-6 кісінің ішіндегі бірісі сол кісі. Өзім білем, талай үлкен тұлғалардың олардың еңбектерін аударып жүргені. Ол аударманың авторларға жағу, ойынан шығу деген қиын нәрсе ғой өзі. Сонда үлкен тұлғаларды білем, солардың аударғандарын өте риза болып, даже өздерін жазғанын артық аударып жіберген. Үлкен бір сенсация жасады бұл кісі. Мына Серік Негимов деген ағамыз бар, иә? Білесіздер балалар, әдебиетші, ғалым, филология ғылымдарының докторы. Мына әсіресе шешендік өнер, халық ауыз әдебиетін зерттеген адам. Сол кісінің Мәлік Ғабдуллин деген кітабы қазақша жазған. Соңғы шыққан кітаптарының бірі. Енді бүгінгі жалпы кешімізде үш адам туралы айтпақпыз. Біріншісі Мәлік Ғабдуллин, екіншісі Серік Негин, үшіншісі Осман Төреғұлы. Осы үш байланысты білейік. Балаларда Ғабит, Мәлік Ғабдуллин деген ағамыз осы өлкенің тумасы. Жердегі Зеренді деген жарлақ жердегі ауданның орманның көлдің арасындағы әдемі бір ауылда туған балайы. Жас кезінен өлең жазған, журналист болған, ғылым жолына түскен, сөйтіп зиялы нағыз Алматыда зиялы адам болып сол ғылым жолына түсіп жүрген кезінде соғыс қаттанған. Кандидаттық жұмысын бастап аяқтамасын соғыс қаттанған. Соғыста үлкен ерлік көрсеткен. Сондай зиялы, сондай мәдениетті, сондай жаңағы нағыз ғылымның адамы, ғалым адамның соғыс кезінде сондай жауынгер болып шыққаны адам қайран қалды. Менің ең алғашқы тұр, менің басқым дейміз да, мен сол кісімен қатар отырдым осы кісінің алдында. Енді әлгі жаңадан келген журналистті кішкене үйретіп, жазуға үйреткен осы ағамыз, мен көп отырмаса да, әрі қасқа салып біз отырдым ғой. Жаңадан журналистердің бір есігін ашқан кезде. Бұл өзімізге табыс тілейміз. Осы енді мынау жастармен, балалармен кездесіп аласыз. Ол енді сіздің үлкен жолыңыз бар. Мынау енді Қазақстан жазушылар одағының мүшесі демесе де, бұл кісінің енді өзі Қазақстанда мен ойлаймын мына аудармашы мәселесі бұл енді жаңағы орысшадан қазақшаға, қазақшадан орысшаға аудару деген ол екінің бірінің жаңағы пешенесін жазылмаған екінің қолына келмейтін нәрсе. Сондықтан да мен ойлаймын сізді өзі былай айтып жаңағы Қазақстан жазушылар одағының мүшелігіне ешқандай не сөз керек. Бұл кісі енді ақын жазушы болмаса да бірақ енді ананың көркемдеп жазудың өзі ол орысша оның қазақша өлең жазушылықтың бір белес емес деп ешкім айта алмас. Сол тілектеспіз аға. Сол енді мынау бүгінгі кездесуіміз осындай бір тағылымды өтіп отыр. Тілектеспіз. Кеш барысында студенттер жазушының шығармаларынан үзінді оқыды. Сонымен қатар Осман Төреғұлының шығармашылығына арналған кітап көрмесі ұйымдастырылды.